елімізде медицина және педагогикалық оқу орнының студенттері магистранттары мен докторанттарына қашықтан білім алуға тыйым салынуы мүмкін Қылым және жоғары білім министрлігі тиісті заңға өзгертулер еңгізіп, қоғамдық талқылауға ұсынды жаңа құжатта сәйке студенттер тек төтенше жағдай кезінде немесе карантин режимі еңгізілгенде ғана онлайн оқуға көше құжат 13-ші наурызға дейін ашық нормативті құқықтық актілер сайтына орналастырылған министрліктің статистикасына сүйенсек келімізде 5 педагог жетіспейтіпті бұл көрсеткіш жылдан жылға артық келе жатыр ал педагогика саласында оқыған әрбір бесінші түлек өз мамандығы бойынша жұмыс істемейді деген. сондықтан жауапты ведомства бастығы басты мақсатымыз болашақ мамандарға сапалы білім беру деп отыр